Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен ең оңай дайындалатын пиццаның рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге айран керек, ұн керек, жұмыртқа, пісте май, сода, тұз, шекер. Ас содасынан басқа барлық қоспаларды араластырып, қамыр илеп аламыз. Қамырымызды жұмсақ етіп илейміз. Қамырымызды иліп болған соң, қолмен үлкендеу етіп жайып, аз содасын үстіне аздап сеуіп шығамыз. Дәл осылай және екі рет аз содасын аздап сеуіп шығамыз. Енді пиццамыздың начинкасын дайындап аламыз. Мен начинкасы ретінде колбасаны алдым. Ірімшікті өткіштен өткізіп аламыз. Бұл қамырдан 2 пицца шығады. Қамырымызды дүңгілек етіп жайып, противенге салып, үстіне начинкаларын жағып, духовкаға салып пісіріп аламыз. Духовканың градусын 180 градусқа қойып, 15 минутта пісіріп аламыз. Біздің пицца дайын, өте жұмсақ қамыры. Жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Назарларыңызға рахмет.